Құрметті білім алушылар, біргеміз білім жобасы аясындағы Қазақстан тарихынан 4-ші сабақ алып бастайық. Қазір қарастыратын тақырыбымыз ол қоғамдық және мәдени өмір қола дәуіріндегі. Енді бұл жерде айтатын болатын болсақ, бұл жерде басталатын нәрсе тебінді жайылыммен басталады. Тебінді жайылым дегеніміз ол қарасынан azık taba bilu, oğan bağına men aytıp otqanday qola davrda ötkendigi kezde aytqanday qoy men jılqı beyimdelgen osı närselerge. Kelesi aytılatın närse, mınau ejelgi adamdar köşpeli mal şarvaşılığına ausa bastadı, ötkeni qola davrında maldın sanı arttı. Onu jartılay mal şarvaşılığımen aynalısu, bolmasa üy janındağı mal şarvaşılığımen aynalısu öte tiyimsiz boldı. Adamlar 4 маусымды жайылымды таңдады. Ол жазы жайылы, қыста қыстау, көктемде көктеу, күзде күздеу жақтары осы мәселе пайдаланыла бастады. Ол кездегі адамдардың өмір сүрген уақытысы ол рулық қатынас, адамдар өмір сүріп атты. Содан кейін келесі айтылатын мәселе бұл жерде жеке меншік деген нәрсе пайда болды. Жеке меншік деп отқанымыз ол тек қана малға жүрді. Малдың саны артса, соған байланысты жайылымды жерлерде болды. Бірақ жерге еш уақытта қазақта жеке меншік деген нәрсе болмады. Ол малдың санына байланысты жайылымға жеке меншік болды. Болмаса малға жеке меншік сол кезде пайда болған дұр нәрсе болды. Сөйтіп, келесі айтылатын нәрсе, Андроновтықтардың бір діни наным сенімдерінің, болмаса мәдени көзқарастарының бір ерекшелігі, олар адамдарды жерлеумен қатар, адамдарды өртеу, бағана Железинка елді мекенінен байқағанымыздай, осы мәселелер бірге жүріп атты. Содан кейін келесі айтылатын нәрсе, петроглифтер, тамғалда табылған петроглифтер мәселесі, ояқтан негізінен көп кездесетін нәрсе олар жеңіл арбалар, соғыс арбалары дейт болмаса, осылар көп кездесетін болды. Сонымен Жамбыл облысынан да соғыс арбалары көп кездеседі суреттерде, петроглиф суреттерінің ішінде. Содан келесі мәселе ол темір дәуірін бастаймыз. Темір дәуірі, болмаса оны біз сақтар кезеңімен байланыстырамыз. Ол кездегі уақыт, қамтитын уақыт, ол 8-ші және 4-ші ғасыр. Біздің заманымыздан бұрынғы уақытты қамтиды. Сонымен біз тас дәуірін аяқтадық, қола дәуірін аяқтадық, темір дәуіріне көшетін боламыз. Темір дәуіріндегі ол рулық одақ, адамдардың өмір сүрген ортасы, көшпелі мал шаруашылық, ол кездегі адамдардың өмір сүруі, ол бағана мен айтқанда 8, кейде 5 дейді, кейде 4-ші ғасыр біздің эрамызға, 8-ші ғасыр біздің эрамызға, және 5-ші ғасыр біздің эрамызды қамтитын уақыты темір дәуірі дейміз. Енді Қазақстан жерінде бағана мен айтып отқан сақтармен қатар үйсіндер, үйсіндермен қатар қаңлар, қаңлармен қатар ұғымдар және сарматтар, Батыс Қазақстанды мекендеген осы тайпалар өмір сүріп жатты. Темір балқыту, ол білесіндер өте көп еңбекті қажет ететін нәрсе, өйткені темір 1200 градуста балқиды, 1530 градуста балқиды таза балқу үшін. Содан келесі айтылатын нәрсе, мынау бұл кездерде адамдардың мекендеген жері ол Үстірт, Бетпақдала, орталық Қазақстан, Маңғыстаудың таулары, Алтай, Алатау жерлерін адамдар мекендеген болатын, көшпелі мал шаруашылығымен айналысып. Екінші мыңжылдықтың соңына қарай біздің эрамыздан бұрынғы адамдар климатта болып отқан өзгерістерге байланысты өздерінің жауабын дайындады ол көшпелі мал шаруашылығы. Егіншілік мәселесі климатқа байланысты тоқтады. Егіншілік мәселесі негізінен қолданған жер оңтүстік және жетісу жерлері болып есептелді ол кезде.
Содан келесі айтатын нәрсе, мынау адамдардың ат әбзелдерін жүгенде ойлап тапқаннан кейін адам өмірінде көптеген өзгерістерге алып келді. Малдың саны өсе бастады. Содан келесі айтылатын нәрсе, бұл жерде адамдар көшпелі мал шаруашылығына көше бастады. Бағана мен айтқандай, Жетісу мен оңтүстік Қазақстанда адамдар егіншілік пен суландыру жүйелерінің бар болуына байланысты егіншілікпен және мал шаруашылығымен бірдей айналыса басталды. Келесі айтылатын нәрсе, мынау Батыс Қазақстанда басты негізгі рөл атқарған жануар ол түйе, бағана біз айтып өткенде. Содан кейін тебін жайылым қатты тарады Қазақстан жерінде, өйткені ол жерде қой мен жылқы тебінді жайылымға лайықтау болды.